Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Казбизнес арнасы. Бұл интернеттен ақша табуға арналған канал. Достар, егер менің арнама тіркелмесек, тіркеліп, «Видео» деген вкладкада керемет схемаларға кіріп көрсеңіздер болады. Ал біз осы видеомызды бастайық. Достар, сіздерге мен керемет бір бот таптым, Job 4 Life деп аталады. Бұл жерде біз реферальный система арқылы ақша табамыз. Мына төртбұрышты кнопканы «Назад» деп батырманы, главный менюде осындай вкладкалар шығады: «Заработать бонус для связи». «Бонус» деген вкладканы басатын болсақ, бізге 0,1 рубль берді. «Для связи» деген жерде бұл, яғни осы немен байланыс жасау. Ал мына жерде «Заработать» деген вкладкаде қарайтын болсақ, бірінші уровеньге 0,9 рубль, екінші уровеньге 0,8, үшінші уровеньге 0,7, 0,6, 0,5, 0,4 деген секілді, 10-шы уровеньге дейін 0,09 копейкаге дейін істейді екен. Бұл жерде реферальный ссылканы «Скопировать ссылка» деу арқылы достарыңызға таратып, ақша таба аласыздар. Одан кейін «Вывод», қателеспесем, бұл жерде Payeer аккаунт жазып қойғандықтан, яғни Payeer-ге кіреді. Бұл жерде қазір сіздерге капчаны шешіп көрсетейін: x 93 және де e. Міне, капчаны жібердік. «Вывод производится на Payeer и Kiwi кошельки от 15 рублей» дейді. Яғни бұл жерде Kiwi мен Payeer-ге де шығаруымызға болады. Адам тартып, яғни шығара аласыздар. Бұл 100% төлейтін ботқа жатады. Себебі қарайтын болсақ, реферальный системада да аз рубль береді, сонымен қатар 15 рубльден шығаруымызға болады екен. Яғни, достар, бұл боттың ссылкасын мен телеграм каналға жазамын, сол жерден қарай аласыздар. Сонымен қатар алдынан бері айтқым келіп жүрген Sweet Coin приложениесі. Sweet Coin приложениесін біз білетін ол, яғни жүгіру арқылы ақша табатын бот. Бұл жерде қарайтын болсақ, мына жерде осындай төрт вкладка бар екен. Міне, дос, яғни челлендж, friends деп тұр мына жерде. Бұл жерде қарайтын болсақ, осындай достарыңызды шақыру арқылы, яғни бірге қосылып ақша табасыздар. Міне, «Кошелек» деген жерде қарайтын болсақ, міне, бонус, «Claim бонус» дейді. Бонус ол реклама көру арқылы береді. Одан кейін бұл ақшаны донатқа жасауға болады және де басқа да нәрселер алуға болады. Яғни бұл жерде өзінің шығып тұрған заттары болады. Міне, тура осындай секілді заттарды көре аласыздар, донат жіберуге болады. Сонымен қатар мына жерде бит крипто дегендер әлі жөнді түсініксіз, ол жағын жөнді білмедім. Яғни бұл жерде қазір нақты шығаруға болмайды, себебі бұл әлі енді нақты дамымағандықтан. Бұны жазда жақсы, яғни вывод жасалады делінген, бірақ өздерінің описаниясында қарайтын болсақ, бұл жерде, міне, «Step yesterday» дейді. Осындай километр жүгіру арқылы сіздер, міне, осы баланстан ақша жинай аласыздар. Одан кейін «Go to shop» деп, яғни сатып ала аласыздар осындай нәрселерді. Яғни өзінің минимальный нәрселері бар, сол жерден ақша жинап, осындай, мысалы, смарт час секілді сатып ала аласыздар. Достар, сіздермен болған мен, Казбизнес арнасы. Бұл интернеттен ақша табуға арналған канал.